Саламатсыздар ма! Батырғали Динара Ютуб каналына қош келдіңіздер! Бүгін біздер осындай обертка для шоколада жасайтын боламыз. Сонымен қатар баннерді шығып тұр екен, как раз осындай болатынын көрсетейін. Мінекей, бізде дайын шаблондар біздің Телеграм каналда болады. Сол каналдан сіздер де жүктеп алсаңыз болады. Каналға қосылғыңыз келсе, маған WhatsApp номерге міндетті түрде жазыңыз. Ал мастер класстың барлығы менің Ютуб каналымда бесплатный, осы жерден қарай берулеріңізге болады. Шаблондардың барлығы дайын А4 форматта болады. Оны компьютерден де немесе компьютеріңіз болмаған жағдайда телефоннан шығара беруіңізге болады. Мен, міне, компьютермен шығарып жатырмын, себебі жаңағы телефонмен видео түсірудемін. Мынау біздерде принтер Epson L805, өте экономичный. Осы арқылы қазір распечатка жасап болдық. Мынау біздің оберткамыз дайын. Текстін жазып аласыз. Әрине, мен сізге демонстрация ретінде текстін жазбай шығарып жатырмын. Қырқынан шығару, бір жас, бесік той, тағы да көптеген шаблондар бар. Любой ұнаған шаблон таңдап аласыз. Еще фото для рекламы тоже біздің каналда болады. Соны жүктеп алып, Инстаграмыңызға қойып, жұмыс жасай беруіңізге болады. Мінекей, осылай обертканы кесіп, дайындап, осылай мынаны жабыстырып, шоколадтың айналасына дайындап бересіздер клиенттеріңізге. Біздің оберткамыз уже дайын. Осы тойбастар арқылы табыс таба аламын ба деген сұрақтар көп келіп жатыр. Мен өзімнің личный опытымды айтып кетейін. Декретте осы тойбастармен бастап, қазіргі таңда өзімнің жеке типографиям бар. Мінекей, осыған пара қылып, мынандай әдемі тойбастарға баннер де жасалынды. Міндетті түрде лайк басып, подписка жасауды ұмытпаңыздар. Бесплатный мастер класстардың бәрі осы каналда болады.